哦、啊。 ассалаумағалейкум құрметті телекөрермендер асыл телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды бүгін бізде қонақта ақын мұқағали мақатаев атындағы сыйлықтың лауреаты қазақстан республикасы ұлттық ғылым академиясының корреспондент мүшесі филология ғылымдарының докторы профессор бауыржан жақып мырза бауыржан аға қош келдіңіз студиямызға қош көрдік көңіл қалай өте жақсы бәрекелді аға осылай уақыт тауып келгеніңізге алғыс айтамыз аға өзі қазір адамдардың барлығы қарап отырсаңыз бір әлеуметтік желіні қарап отырсаңыз да кісілерден сұрасаңыз да бір бір асығып жүрген адамдарды көреміз бір қайда қарасаң да бір әр нәрсеге үлгергісі келіп бір жанталасып жүрген адамдарды бір жиі байқайтын болдық қазір осы біз қайда асығып бара жатырмыз қазақтың бір туар ақыны фариза оңғарсынова апамыз осы радиодан естідім ба теледидардан естідім ба сол кісі өмірінің соңғы кездерінде бір интервью беріп отыр екен сонда осы ө, ө, жұрттың бір жаққа ала асығып жүргеніне осы көңілім толмайды деп айтқан еді қайда асығып барады бұл адамдар білмеймін үлкен ақсақалдар апаларымыз да бір жаққа асығып бара жатыр артынып тартынып жастар өзінен өзі ала құйын асығыс Ө, тұқтың үстінде сонда қайда асығып барады ә, деген осы қазіргі заманның өзінің ағысы солай ма ә, қазір технология заманы дейміз ә, бәріне өлгіру керек сияқты сондықтан ә, мен ойлаймын енді ол асыққанда дұрыс шығар адамға өзі ә, адам баласына өлшеулі ұмыр берілгеннен кейін Со асығып жүрген адамдар менің ойлай, мен ойлаймын тек бір мақсатты түрде Ө, бір мағыналы түрде өзі бір алдына қойған мақсатын қойып алып нақты бір соған қарай асығып жүрген адамдар болса оған қуануға болады бәріне уақыт табуға болады дейтін мен қадыр мырзалиев деген ағам таңғы сағат сегіздің кезінде маған телефон шалады осы жетпістен асқан кездер ғой енді ағамыздың алпыстан асқан кездер. бауыржан деп телефон көтерсем бауыржан деген дауыс шығады бізге әдебиет теориясынан бірінші курста дәріс оқып еді ол сол бір жағынан ұстаздығы бар жалпы ә, ақындығының өзі шоқтығы биік сондай қадірлейтін сыйлайтын қадыр ағамыз ғой қазақтың қадірі ана айналып кеткен сол кісі маған айтатын ой аға уақыт болмай кетті сізге хабарласуға деп ақтала бастаймын мен телефонды көтергеннен кейін сол кезде айтады бауыржан уақыттың барлығы сенің өзіңнің қолыңда оны қалай пайдаланамын десең де маған уақыт табам десең де ә, Ө, басқа жаңағы уақытыңды белгілер өзі жоспарлап қойып үнемді пайдалансаң сонда ғана ә, ә, нәтижелі болады деп сондай ақыл айтып отыратын үлкен ағаларымыз Ө. сіздің өлеңдеріңіз алғаш рет 1980 жылдардың ортасында бір студенттердің аудитория деп аталатын жинағына енгенін білеміз жалпы осы бір шағын жинақ сіздерге бір әдебиет айдынына жол ашты деп айтсақ бола ә, бір жалпы өзі сұрағым келгені бұл сұрақтың төркіні бір ол сол кезде бір әдеби ортаға танылу бір ақын ретінде көрінудің бір үлгілері қандай еді ол әрине біраз жылдар өтіп кетті қазір қарап отырсақ сексенінші жылдан бері міне отыз жетінші жылға аяқ басып бара жатыр сексенінші жылы біз бірінші курстың студенті едік Үху. біз келген кезімізде сол алматыға арман қуып келеді ол кезде қазақ бөлімінде журналистика факультетінде елу студент оқиды орыс бөлімінде жетпіс бес студент оқиды бұл мемлекеттің өзінің тапсырысы Үху. сол елу жетпіс бес адам жүз жиырма бес адам бір курста оқиды журналистика факультетінде соған оқуға түстік Үху. жолымыз болып алтын медальмен үздік бітіріп келдім мен Үху. ауылдан мектепті біз келген кезде сондай бір керемет әдеби ортаға түстік ол мұхамеджан сералин атындағы әдеби бірлестік деген болатын сосын соң университеттік серал әуезов атындағы бірлестік деген болатын әдеби бірлестік жеті муза деген ө, өнер клубы болатын осыларға белсене араласып жүрдік біздің алдымызда сол ғана оқыған жігіттердің темір қанат деген кітап шыққан екен коллективтік ұжымдық жинақ ол кезде баспа бетін өлеңнің жарық көруі деген өте бірнеше сүзгіден сараптан өтеді Қазір кезде өлеңді жазасында бірден жариялауға мүмкіндік бар ғой өйткені бұқаралық ақпарат құралдары да көп ол кезде лениншіл жас газеті қазақ әдебиеті газеті егемен қазақстан газеті төрт бес ақ республикалық газет бар ұлан газеті мәселен балдырған журнал деген сияқты жұлдыз журнал жалын журнал болды ә, теледидар біреу ақ ә, ол кезде жариялану өте қиын болатын сосың баспадан кітабың шығу деген ол тіптен енді шығармашылықтың шығындай көрінетін бізге ал сол ө, жалын баспасы темір қанат жинағын шығарғаннан кейін 80 жыл аудитория деген жинақты Ө, шығарды осы алматыда оқитын студент жастардың талантты студент жастардың өлеңдерін жинақтап барлық жоғары оқу орындарында оқитын сонда шығарды мен ең көп өлең менің өлеңім шықты он бір өлеңім жарық көрді екі жүз алпыс бес рубль алдым ең көп қалама алған мен болдым сол ә? so, есіме түседі ол өте ыстық несіпбек айтып деген ағамыз құрастырды редактор болды Ө, сонда біз өте керемет қуандық әдеби орта бар еді Үху. бір ең ә, жаңағы көріну деген өзің жаңа сұрағыңды да айтып қалдың ғой сол бір ә, жарқ етіп көріну мәселен ленинші жас газетіне бір өлеңіміз шықса біздің Үху. соған біз бөркімізді да аспанға атып қуанатын едік өйткені әдебиет және өнер бөлімінде құлбек ергібеков әділғазы қайырбеков қамбар керейқұлов деген сияқты әдебиетті бүге танитын жігіттер жұмыс істеді сол кісілердің сарапынан өткеннен кейін бас редактордың орынбасары бар Құх. бас редактордың өзі Сид Ахмет берді бердіқұлов ағамыз қарайтын қазақ әдебиетіне өлеңіміз шықса иран ғайып ысрайыл сапарбай ағаларымыз алдымен бөлімде қарап алып одан кейін шерхан мұртазаның сүзгісінен өтетін сонда ғана ол өлең жарық көретін ал қазір енді әрине Ғы, басқаша қазір бүгін жазған түнде жазған өлеңіңізді ертең апарып жариялап жіберуге жастар ұмтылып тұрады сондықтан да ә, оның ә, бір тәтті дәмін сезін, сезін алмайды деп ойлаймын аға осы ақындар десе сол ақындардың бір есіміне бір қосыла жүретін бір аңыздар бар мысалға біз сіздің тұстасыңыз бауыржан үсенов жайлы бір аңыз көп осы аңыздар қай шығады аға өзі бір ақынның бір болмысына қатысты шыға ма әлде бір уақыт келе келе өз уақытты тудыра ма уақыттың бір жағынан уақыттың өзі туғызады екіншіден шынында да мына дүниеден озып кетті сол біздің өзіміз қатарымыз сол 80 жылдар поэзияға келдік жаңағыдай сол кездесулерден кейін өте төбеміз көкке жетіп жүретін Ө, сонда бауыржан үсенов марқұм туралы жаңа өзің айттың өте талантты жігіт болатын өзі өзі өлең жазады өлеңдері сондай бір тегеурінді құйылып түсетін өлеңдер болатын табиғи тума талант болатын бауыржан момышұлының ауылынан еді жуалы ауданынан жамбыл облысының біздің студент кезімізде сон соң өлеңге деген құрмет керемет болды біз мысалы жұматай жақыпбаев ағамыздың артынан көп ердік ол аңыздар көп қағанатты болды өзіне жұматайдың қағанаты деген атпен қалды сол жұмекенің қасында көп жүрдік балконнан бесінші этажда бес жүз алтыншы бөлме біздің сол, 560 бөлме еді сол бес жүз алтыншы бөлмеден сахна қылып қойып алып балконнан отырып концерт қоятынбыз өлең оқитынбыз микрофон қосып қойып ө, сонда бүкіл ө, қалашыққа естіліп тұратын аңыз дегенде ө, бауыржан былай депті есенқұл жақыпбеков былай депті қайрат әлімбеков мынандай әңгіме айтыпты деген сияқты аңыздар көп ө, сол бірте бірте соларды сағынғандықтан да болар Ө, біз айтамыз көзбен көргенімізді Ө, сол кездегі тұстастар айтады кейіннен көрген інілері айтады сөйтіп басылымдардың бетінде олар туралы естеліктер өлеңдері қайталанып жарияланып жатады бауыржан аға сіз әл фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінде кәдімгі қарапайым оқытушыдан бастап ұстаздан бастап факультет деканына дейінгі бір жолды жүріп өттіңіз жалпы осы бір өмір жолы сізге не берді бір қандай жаңалықтар ашты сіз үшін бұл енді менің өмірім қазір ойланып қарасам артқа қарай шегініс жасап Үху. көз жіберіп көрсем 85 бесінші жылы оқуды бітірдім қазақ теледидарында мына жүрсін ерман басқаратын әдеби драмалық хабарлар бас редакциясында жұмыс істедім жалын баспасында жұмыс істедім қоғабай сәрсекеев деген ағамыз бас редактор сол кісі жұмысқа Ө, сөйтіп жүрген кезімде мені сол кезде кафедра меңгерушісі профессор тауман амандосов шақыртып жатыр деп берікқали елеуов деген ағамыз келді Соның таң қалдым мен бірінші курста ғана сабақ берген профессор ағамыз ол өзі қатал болатын кезінде мұхтар омарханұлы әуезов қазақ әдебиеті кафедрасында профессор болған кезде филология журналистика факультеттері бір факультет болып тұрған кезде соның бірнеше жыл деканы болған адам Үху. өте беделді ғылыми ортада сондай ұстазымыз болатын сол тәукеңнің алдына бардым тәукең көні... маған айтты бауыржан айналайын мен сені іздеп жүрмін сені осы сабақта жауап беретінді қалай дайындалып келетініңді білем бес жыл қалай оқығаныңды білем Үху. біз базардан қайтып бара жатырмыз сендер базарға енді келе жатсыңдар мынау ол орыс тілді Ө, мұғалімдер көп еді біздің факультетте қазақ бөлімінде болашақ журналистерді тәрбиелейтін сендер сияқты жастар керек біз ертең кетеміз сонда біздің орнымызды басып осы сөз өнеріне қазақтың азаматтарын ә, ә, тәрбиелеп бағыт бағдар беретін жігіттер мен өзім үйретемін лекцияны қалай оқу керек екендігін Мен ұ. лекцияма кіріп жүресің деп мен шақырды сол жұмысқа бардым стажер зерттеуші деген қызметке Сонан кейін ассистент болдым аға оқытушы болдым э, доцент э, болдым э, кандидаттық диссертациямды қорғадым э, ал енді жалпы сол оқытушылық э, профессорлық қызмет маған не берді деген кезде ойланып отырсам мен өзі жастарға жақын жүрдім ең жас мұғалімдердің бірі болдым да факультетке келген кезде өзімнен үлкен екесе үлкен тіпті әкеммен жаста адамдарға сабақ бердім өйткені сырттай оқыту бөлімі деген болды бізде сонда аудандық газеттің бас редакторы бас редакторның орынбасары облыстық газеттің редакторлары диплом алу үшін сырттай оқуға келеді ғым. жылына екі рет сессия болады сол кісілерге лекция оқимын мен жап жас басыммен сонда олар үлкен үлкен азаматтар ө, содан сол үлкен адамдармен ертерек араластым жаңағы аралас бірге жүрген жұмыс істейтін адамдары темірбек қожекеев әбілпайыз ыдырысов тауман аман дос марат барманқұлов олардан жасырағы сағынбай қозыбаев намазалы омашев ә, сияқты өмірхан әбдіманов кейіннен келді бізге ә, міне осы кісілерден кейінгі жасы ең жасы мен болатынмын сол кезде факультетте ә, сондықтан маған айтады сіз осы үлкен көрінесіз дейді маған ә, мен айтамын мен сол үлкен ағалармен ертерек араласқанымнан шығар ә, сол кісілердің бірдеңесі жұққан шығар деп сөйтіп айтамын ал енді жастарға өте жақын жүрдім творчестволық факультет болғандықтан осы ө, Ө, бірдеңе жазатын бала келеді ғой жалпы біздің журналистика факультетіне творчестволық бір ө, ө, жұмыспен айналысатын ө, журналистика жалпы сөз өнеріне бейімі бар балалар ғана келіп түсетін сондықтан соларды өлең жазатындарын өлеңге қарай деп олардың алғашқы өлеңдерін газетте жариялануана қолғабыс жасап толқыннан толқын туады деген бір жинақ шығардық біз коллективтік бауыржан омаров амантай шәріпов үшеуміз сондай сондай дүниелерді қолдап жастарды сөйтіп жүрдім соның барлығының жемісін қазы көріп жүрмін шәкірттерім бәрі ұмытпайды Есеген барлығы да үлкен жолға түскен көптеген шәкірттерім бар Үм. Қазақстан қай түкпіріне барсам да алдынан шығып аға деп жатады аға журналистиканың бір заманауи мұраты осы бір сіз бейнелеп айтып беріп жатқан уақыттан бері өзгерді ма қазіргі кезде әрине өзгерді елу жылда ел жаңа деп жатады ғой жүз жылда қазан дейді одан бері қанша жылдар өтті кеңестік кезеңдегі журналистикаға қойылатын талаптар ө, жалпы журналистке қойылатын талаптардың барлығы мүлдем өзгерді өйткені тәуелсіз ел атандық біріншіден ө, ө, осының өзі біздің бүкіл ой санамыздың барлығын да қопарылыс жасады аға кешіріңіз сөзіңізді бөлейін жаңа әуезов қалдық қой аға әуезовті кәдімгі зерттеген адамсыз ғой азаматсыз сол әуезов заманынан бері қазақ қаншалықты өзгерді Мұхан заманы енді жиырмасыншы ғасырдың басында ол кісі өзі баспасөзге журналист болып бастаған жалпы сарыарқа деген семейде шыққан газетке қатысқан абай журналын шығарған аймауытовпен бірлесіп ташкентте шыққан алаш деген газетке қатысқан жас азамат деген петропавлда шыққан газетке қатысқан жарда шыққан міне осындай алғашқы шығармаларының өзі сол тырнақалды шығармалары публицистикадан басталған ол кісінің сөзден өзі де оны өмірбаяндық деректерінде жазып кеткен менің алғашқы сырлы әдебиет бетін көрген алғашқы шығармам адамдық негізі әйел деген шығармам еді сарыарқа газетінде жарық көрген деп Қүхі. жазып кеткен сондықтан мұхаңдар заманында мұқаңдар сол алғаш мынау сөз өнеріне келген кездегі журналистика ашық өткір батыл ойларды ә, айтатын сондай ә, еркін журналистика болды азат ойлы міне сол кездегі қазақтың зиялыларының ә, арманы ол қазақтың ел болу еді міне жүз жыл өтті бір ғасыр өтті әлгі елу жылда ел жаңа жүз жылда қазан деген мен жүз жылдан кейін біз қазір ел болып отырмыз дүниежүзіне қазақстан деген ел ретінде танылып отырмыз сол кісілердің арманы орындалды әрине ә, оның ортасында кеңестік кезең деген болды кеңестік кезеңде тоталитарлық режим ол кезде айтуға болмайтын жазуға болмайтын тақырыптар болды цензура өте қатты болды бірақ сол ә, тіс арасынан болса да сыздықтатып қазақтың жағдайын қазақтың тарихын қазақтың ұлттық мынау өзіміздің дүниемізге жақын дүниелерді батыл берген редакторлар болды газеттердің бетінде олар шерхан мұртаза камал смаилов қазіргі журналистикаға талап мүлдем бөлек қазір өте мобильді өте жаңағы шұғыл осы бүгін қазір болған жағдайды қазір тез жеткізе қоятындай журналистика өмірге келді оған технологиялық мүмкіндіктер де бар ө, тілді бірнеше тілді білетін Mm -hmm. журналистеріміз қазір қызмет атқарып жатыр сондықтан қазір азат ойлы еркін журналистика қалыптасты деп ойлаймын mm -hmm. аға сол біз, біз айтып отырған сіздің ғылыми ізденістеріңізбен қатар жаңағы ұстаздығыңыз бар журналистика факультетіндегі басшылық қызметтеріңіз бар бір ә, осылай жаңағы жаңа сөз басында айтқандай уақытыңыз жетпей жатса да бір өлеңді бір сәт тастаған емессіз бір мұны қалай үйлестіріп жүрсіз қалай О, қатар ала алып бұл өзі өлең деген өзі алла тағаладан берілетін дүние деп ойлаймын мен енді бір өлеңді жазайыншы осы тастамайыншы деп тырысып сөйтіп олай жүрген адам емеспін шығармашылық адамдарының барлығы өзі түсінеді өлең деген өзі алланың ауызға салатын бір сөздері сияқты Құху. мен ө, ең бір бала кезімде үш, ү, ең алғашқы жазған өлеңім есімде мына бір көктемгі кезде Ө, біздің ауылда қыс қатты болады үйдің шатырына дейін боран бораған кезде басып қалады да мынау есігімізді әрең ашып шығатынбыз қыстың боранынан сол енді көктем келген кезде жаңа қардың бәрі еріп мұз қатып сөйтіп жатқан кезде Ө, ауланың барлығын қора жайды соны тазалап сөйтіп жүр баламыз ғой жүгіріп жүреміз сол жаңағы бұлақ сылдырап жатыр су еріп жылғалардан сонда жүгіріп келіппін бір күні үйге әжемнің бауырында өстім апа апа дейтінін апа апа келіп қалды келіп қалды деппін ой шырағым не келіп қалды деп бисмилля астафиралла деп сөйтеді ғой ә. енді үлкен кісілер тастамайтын басына орамал тастамайтын әжеміз сонда не болып қалды деп сөйтіп өлең келіп қалды деп айтатын көрінеді шабыт келіп қалды деп сөйтіп ал айтшы балам деген кезде ө, көктем келді көңілді гүл басыпты өңірді көктем келді шуақты жылғалардан суақты деп сол <голов> <голов> алғашқы өлең Ал одан бер қанша жылдар өтті Ө, сол жазған сызған дүниелеріміз газеттің журналдардың бетінде жарық көрді өлең менің бір өмірімнің өзегісі сияқты бір он үш кітабым шығыпты қазірге шейін өлең кітаптарым жарық көріп жатыр елге жетіп жатыр мына әлеуметтік желі деген де жақсы болды соған да салсам деп жүрмін ақырындап өйткені оқырмандар көбейетін сияқты ә, заманның ағымы солай болып жатыр әлеуметтік желі демекші аға осы қазіргі кезде бір сайт ашып оны бір ақпараттық портал деген сияқты бір атын айқайлатып қойып бірақ оның үшін бір басқа сайттардан басқа газеттерден көшірген дүниелермен толтырып бір осылай да бір ә, бір журналистика жасағысы келетін адамдар көбейіп жатыр осы бір кәдімгі кәсіби журналистиканың бір тоқырауының да бір көрінісі емес пе осыны екеуін қалай үйлестірсе болады қалай екеуін ұштастырса болады бұның барлығы өзі бастан өткізетін заңды құбылыстар деп ойлаймын әлеуметтік желілерде әрине әркім өзінің ойын білдіруге ашық қоғам ғой бізде Ұғын. бірақ дегенмен ә, ауыздан шыққан сөздің барлығы ол журналистика емес соны жаңағы интернетке әйтеуір әркім өзінің ойын жазып жатыр ғой бірақ ә, сол ә, қарабайыр дүниелердің барлығын кейде ә, көбейтіп кәсіби журналистиканың ролін төмендетіп те ә, алған тұстарымыз бар бірақ дегенмен ә, блогерлік деген шықты ғой қазір ә, өздерінің блогтары бар жақсы журналистер шығып жатыр ә, бұның барлығы болу керек процесс уақыт өзі екшейді оқырман өзі көрермен өзі, өзі, өзі таразылайды Үхым. ненің жақсы ненің жаман екенін аға өзіңіз жақсы білесіз қазіргі кезде телеарналардағы бір жаңа бір үрдіс ә, бір рейтинг анықтау деген нәрсе шықты кейінгі жылдары ә, бағдарламаның рейтингі телеарнаның рейтингі деген сияқты тіпті қазір әкімдердің рейтингіне дейін жасалып жатыр бірақ бұл бір салыстыру ә, телеарналарға қатысты бір кейде бір әділетсіз болатын да сияқты өйткені жалпы бір жастар көретін бір ә, жастарға ғана қызықты бір шоу бағдарламалардың көбірек көрілуі заңды дағыны, бір интеллектуалды бағдарламалардың рейтингі төмен болуы да бір заңдылық сияқты кейде осы бір салыстырулар қаншалықты әділетті енді біздің оқырманның деңгейіне байланысты ол көрерменнің бізде әлі де дарақылыққа даңғойлыққа даңғазалыққа бейім бір ә, сондай көрермен әлі көп па деп ойлаймын осы мына шоу жаңағы болмашы нәрсеге күлу мәселен үлкен аналарымызды мазақтау ө, кемпір болып киініп шығып шал болып киініп шығып соны мазақтау үлкен әкелерімізді осы біздің қасиетімізде бар ма еді біз қазақ үлкеннің алдынан кесе көлденең өтпеген қазақпыз жасың Бі, кіші ма сәлем беріп анау үлкен адам келе жатса анандай жерден тұрып ол кісі өтіп кеткеннен кейін барып біздің қазақ баласы жүретін қазір қалай болып кетті қазір біз сахнада өзіміздің әке мазақтай бастадық қарияларымызды бұның барлығы мына орыстың көрші еліміздің соның саясатының жүзеге асқандығы біздің санамызды улады ол ө, жаңағы жеңіл күлкіге аудиторияны соған үйрету біздің ұлттың соншалықты жаңағы төмендеп кеткендігі соншалық біздің жастарымыз кез келген нәрсеге күле салады күлуге болмайтын дүниеге Ө, терең сатиралық юморлық шығармаларға өз алдына қазір өздері бірдеңені ойлап табады да соны сахнадан ө, бейнелеп сөйтіп шыға бастады міне мен осыған қарным ашады ал жалпы ө, бұның барлығы да өткінші түптің түбінде ө, біздің қазақ жұрты өзінің темірқазығына байланған халық біздің ө, өзіміздің ұлттың ө, салиқалылығы салмақтылығы үлкенді сыйлайтындығы үлкендердің алдынан кесе көлденең өтпейтіндіг осы тәрбие осы ұлттық өзіміздің тәрбиеміз Ө, сол біздің эфирде де Ө, жаңағы жалпы бұқаралық ақпарат құралдарында сол көрініс тауып соған қызығатын оқырман терең ой, ойлауға тәрбиелейтін шығармаларды оқитын оқырман Ә, келеді деп ойлаймын қазір мысалы ә, қызық бір кез келген әншінің өмірінде жеке өміріндегі жағдайларға қызығатын оқырман көп екен енді аты айналып қазығын табады дейді ғой біздің қазақ алысқа ұзап кеткен жоқпыз біздің жастарымыз да өзінің бұдан да жалығады деп ойлаймын бауыржан аға сіз біраз жыл қазақ энциклопедиясы баспасында басшы болдыңыз жалпы осы бізде бір энциклопедия шығару мәдениеті толысты ма бұл өзі бір үлкен сала сонда алға шыққан кезінде алпыс жылдан бастап ә, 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 ең тез сол алпыс сегіз алпыс жылдары уже алғашқы томдар шыққан ғой энциклопедияның <ган> сонда сәбит мұқановтар ғабит мүсіреповтер қуанған біз міне энциклопедиясы бар елге ел айналдық деп бұл өте өркениетті елге айналдық деген сөз бірақ ә, осы ә, бір нәрсені айтуым керек сол энциклопедияны қазір осы сол соншама тарихы бар дүниені біз қазір ә, жойып алдық десек те болады ол ғылыми үлкен орталық болу керек қазір ол энциклопедия шығару тоқтатылды ал жалпы қазақ энциклопедиясы мемлекеттің өзінің қарамағында болатын стратегиялық маңызы бар үлкен ғылыми мәдени орталық кәдімгідей ұжым болу керек ол жерде әрбір саланы білетін мамандар жұмыс істеу керек сонда ғана біздің энциклопедиямыз үлкен биіктерге жетеді аға енді бір шағын сұрақтар қойсам сіз бір қысқаша нұсқа жауап берсеңіз жақсы аға жақсы шәкірт тәрбиелей алдыңыз ба ө, мен бе, өткен жылы менің сабақ беріп жүргеніме отыз жыл толыпты сол отыз жылдың ішінде көптеген шәкірттерді тәрбиеледім мына эфирден көрген кезде сосын газет беттерінен мақалаларын оқығанда қуанып отырамын қазақстан жазушылар одағы төрағасының орынбасары жанарбек әшімжан мәселен менің шәкіртім бірінші курста лекция оқыдым ләззат танысбай деген қызымыз астана телеарнасының бас директоры президенттің баспасөз хатшысы айдос үкібай өзің де менің шәкіртімсің міне мен қуанып жүремін ерлан көп шәкірттерім бәрекелді қуанамын мақтанамын төбем көкке жетеді мен дүниеде бір байлық жиған адам емеспін мен сол шәкірттер жидым сонымен баймын деп ойлаймын шәкірттерім бәрекелді аға өкше басып келе жатқан бір інілеріңіздің қандай мінездерін ұнатасыз немесе керісінше ұнатпайсыз қазақилығын ұнатамын инабаттылығын иманды жігіттерді ұнатамын өте мына білімге ұмтылатын өзінің уақытын босқа жібермей сол уақытын тиімді пайдаланатын жігіттер бар соларды сол жақсылықтарын ұнатамын ал енді әрине ә, кейбір азаматтар болады мынау баяғыда мұқаңдардың кезінен қалған сөзен, болмаған белинский толмаған Талстой, шала шекспир деген сөздер Мұхаңнан қалған әуезовтен әу соны бізге темірбек қожекеев деген ұстазымыз есімізге салып отыратын біз студент кезімізде ә, осы сөзді қайта есіне салым келеді інілерінің кейде ертерек сол классик ә, болып кеткен сияқты жүретін жігіттер бар әлде жаза, жазғанынан жазары көп жігіттер солар бірақ ә, жаңа азғантай дүниемен дақпыртпен ә, сол бұрып, бір шығармаларын айналдырып қайта қайта шығара беріп кез жерден жырқылдатып оқи беріп сонымен болды деп ойлайтын сияқты бірақ ол әдебиет болсын жалпы журналистикада болсын ізденіссіз ә, жаңа дүниелер жазбайынша халықтың ә, ә, жаңағы жүрегінде қалу мүмкін емес Әңі. аға бір қазақтың болмысындағы бір басты артықшылық қандай сіз үшін енді басты артықшылық қазақтың қонақжайлығы деп айтамыз ғой ө, осы қонақжайлықтың мен екі ә, жағын көрдім Құрға. бір жағы жаңағы шынымен біздің халықты мақтайды өзіміз ішіп жемеген дүниелеріміз ата бабамыздан бәлен жылдан бері осы қонақтың алдында тосамыз Құрға. осы қазақ деген осындай халық екен деп Құрға. айтып кетеді біз туралы бірақ кейде сол шектен тыс біздің қонақжайлығымыздың керісінше бір тұстар болады екен мен бөзім американың канзас университетінде ректордың өзі бастап сосын әйелі бастап жаңа жуынып шайынатын жері бар ғой соған алып келдіп көрсетіп жатыр үйінде үлкен енді кең үйі бар екен жер үй ондай үйлер бізде қазақ қазір бар ғой құдайға сол көрсетті қарасам біздің қазақтың бірнеше шапаны жаңағы ваннасына туалетіне іліп қойған қазақтың шапандарын бір оннан астам шапан соны көрсетті Үхым. маған сонда мен шынмен ойлап қалдым біз неге сонша осы ә, осы сыйла бір жалпы біз Үхым. бір нәрсені сыйлаған кезде де өзі байқап сыйлауымыз керек сияқты мысалы қасиетті шапанымызды өзіміз сыйлаймыз шын ниетпен ал оны жаңағыдай ә, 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 менсінбейтін Ө, тұрған жері жаңағыдай жер, жаңағыда жер болса мәселен апарып сол жерге қоятын болса біз неге солай қатты құрмет көрсете беруіміз керек кейде осы қонақжайлығымыздан бір жағынан жақсылықты да көреміз бір жағынан осы керісінше де осындай жағдайлар болады ғой деп ойлаймын қазір не жазып жүрсіз аға қазір қалам қуаты жаңағы бір ойлар түрткен кезде үлкен бір дастан поэма жазу ойымда бар енді ол келер күндердің еншісінде енисей ескерткіштері деген бар тү, көне түркі ескерткіштерінің ішінде сол қазақша нұсқасын жинақтап шығару 85 бес енисей тас ескерткіштері бар ә, біз мына көбіне архон ескерткіштердің атылысын жарық көргіздік те мырзатай ағамыз қаржабай сартқожаұлы енисей ескерткішті біздің сол түркі дүниесінің тарихына қатысты дүниелер ғой соған барын қарап жүрмін сон соң биыл енді алаш ө, қозғалысының алаш орда үкіметінің құрылғанына жүз жыл осыған байланысты біраз дүниелерді мерзімді басылымдар беттерінде жарияласам деген ойларым бар өйткені жер жерден мәскеуден ө, осы алматының өзінің мұрағаттарынан алған дүниелерім бар ө, алаш қозғалысына қатысты солардың жазып кеткен дүниелері олардың хаттары эпистолярлық мұралары ө, соның бәрінде біздің Ө, осы ұлтын сүйген елін сүйген қазақ зиялыларының жан дүниесі жан дауысы жатыр соны халыққа жеткісем деген ойлар бар Құхы. бәрекелді аға алла ойға алған істеріңіздің мақсаттарыңыздың орындалуын жазсын кәсібіңізге табыс тілейміз өміріңізге береке тілейміз аға құрметті көрермендер осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз аман сау болыңыздар